Не қылды бетке? Яна, Серік братан ғой. Ұрды ма? Иә. Жайшы? Өзім ренжітіп алғам ғой. Сол есіне ұрып арып берді. Міне братан алып келді. Болды, мен осы жақтамын. Өзім хабардамыз. Ой, енді Серік не қыласың енді? Ағам ғой мен. Ол кісінің қанша ұрса да көтеремін мен. Үндемей. Кім ол мен ұрады? Айтшы бәрші, мені әкем ұрмаған. О, мен ұрды. Дұрыс братан. Несі дұрыс ол? Братан міне. Маңы дұрыс. Сен қаясың. Братан, болды. Қойсай, братан, болды. Братан, қой. Қазір Серікке барамыз. Серікті тауып аламыз. Барамыз, братан. Бір шашасын алдырамыз. Ұсыланым. Дұрыс, братан, дұрыс. Беттегі. Шыдай, ағаң бірде бар. Сенің үйдегі жеңгең. Аяқ емеш ешбір шашты. Ше? Шыға тұрасыз ба киім ауыстыруға? Өлі мынау ұялатын болып дей. 9-шы классыға дейін мен ғой сен шоқылдырады. Қойыңызшы. Я, келді ғой бе. Шырды. Тише ғой. Господи. Мына екі нәске жуып беріңізші, сас кетіпші. Ой, өзің жуып алайын ай. Аға? Әкел. Ағаны бір күн жеп көріп тамақ істеңізші, тұзын аздау қылып. Сіз қыздар жақсы білесіз ғой, не сыйласа болады қыздарға? Ойбай, бір көйлек па, бірдеңе сыйлай ғой енді. Же, мен қызым 76 емес, 2004 жылғы қыз. Ойбай, онда кішкентай көйлек сыйла. Үй сыпыра саш, я. Сөйсе. Сосын ана ыдыстарды жуа саш, я. Мақұл десе. Сосын ана кірді жая саш, я. Десе болмаса кешкісін ағаның қасына барып жата салайын да мен. Ойбай, сен білмейсің ғой, не істейтінін. Құланып қалған родной. Родной мынау не? Слайм ғой, Не істейді сонда? нерв өлтіреді. Мал жемейді оны. Беш әкел. Родной, мұрның шұқи бермесе қанатасың қазір. Жоқ, қанамайды, мен мұрнын білемін. Айттым ғой қанатасың деп. Родной, неге ашып отырсың бәрінен де? Қанша адамға жетеді, көрейін деген. 20 адамға жетеді. Родной, не істеп отырсың? Мынаны саламай қойдым. Бір шұқылан. Не күтіп отырсың? Ішінде ақша алып кетті. Сен ақшаң. Басың істей ма сенің? Телефон лақтыр жеден бай. Қумашы. Кате! Сен кімден тәйі жеп жүрсің? Мәтен ғой? Кім бала сол мәтен деген? Сәбидағын баласы ше. Ой, сорлы Сәбиттің ана тіштәңінен тәйі жеп жүрсің бе? Төбелеспейсің ба, еркексің ғой? Сәбидағы қарап тұрды ғой? Не сөйтіп қарап тұрса, Сәбит жеп қоя ма сен? Төбелесейін. Баяғыда сол Сәбиттер мені ұрын кезде жылап тұрып қашады. Кім мынау? Сәбидағы ғой сізбен сөйлесем деген жаңа. Яғат менімен сөйлесіп еді. Мен араласып ба өзің шешіп алды еркексің ғой? Біліп тұрып сұрақ қоятын родной. Родной? Не істеп отырсың? Пойыз күтіп отырмын. Прикинь, туалетте пойыз күтуге болады екен. Родной, кетіп баратсың ба? Жоқ, киініп алып үйдің ішінде жүрем. Жаурайын біреудің үйіне келсем. Родной, сен ба шапалы барып тұрған? Жоқ, көтім ғой, көтім. Медет басын жуайын деп жатсың ба? Жоқ, білән, нан толтырып шомылам қазір. Баспен галлатам жүгіріп келіп. Шашыңды алып келдің ба? Жоқ, жаңа жүгіріп келатқан ғой, түсіп қалып бәрі. Үсті әдем болды. Родной, чай ішейін деп жатсың ба? Жоқ, білән, үсті дайындап қойып қоям, ертең ішем ғой. Родной, футбол ойнайын деп жатсың ба? Жоқ, білән, осымен барып бассейнге түсем. Жүгіріп барып бассейнге. Родной, музыка тыңдайын деп жатсың ба? Жоқ, білән, құлағым жаурап кетті. Родной, ажимай жасап жатсың ба? Жоқ, жерді итеріп жатырмын, сәл төмен қарай. Жақында кетті да. Let's go, la-la-lam. Бичам молодой, Instagram. Даланың градусы ұнамай жатыр маған. Неге? Өзіміздің ішіміздегі градус көтеріп алмадық бар. Өзіміз градусты ауыр ішіп братан. Ой,
таза шипа болады ғой сол. Қызыл дәріні қосып жібереміз түбіне, тартып жібереміз бұл. Карантинде біразымыз сөйте емделдік қой. Алып келсең кеше құда түбінде бар шығар. Ал бол. Мына да бар. Ұсташы. Заказ жоқ бұда. Телешікші жоқ артында. Шеше. Қала бала. Ассалаумағалейкум аға. Жақсысың ба? Ойбай аға. Жақсы аға, өзіңіз қалайсыз аға? Жылқы деп айтатын бар ма? Бар ғой, ойбай аға. Қолым ауырып кетті. Көрсетсе. Аға, сізге көкпардың жылқылары керек қой, а? Біліп тұрсың ғой, аузынан тебетін жылқы керек болып тұр ғой. Болды ғой аға, как раз біз Дубайдан арабский жылқылар әкеліп жатырық та, кальян шегіп отырған яқта. Қойшы. Бірақ ондай не аласың оларды? Дыхалкілер өшіп қалды. Болмаса бізде Австралиядан алып келген жылқылар бар. Мындай жерлерінде қалталар бар. Кенгуру сияқты. Жүрсе көрсет. Көрсет, дерзкі жылқылар бар да. Мына жүгеннен ұстайсыз. Поршканамер. Кете бересіз. Қалтаңызда телефон бар ма? Осы жылқыны алса, екі көкпарды болып сырттары кішкене сырылып қалды да. Ана жерде Талғат деген бала полировка ұрып береді. Егер сен мінген екен жалғыз өзіммен өзім әңгіме айтамын деп жатырмын. Мына сөйлейді ғой, білесің бе? Қумашы. Мына сөйлейді. Мен ал. Әне! Қойш. Көрініп тұр. Мен асай. Әне көрініп. Ка? Мен алсай. Жеті атасын жаттаған сақтаған